Иммундық жүйе деп отырғанымыз, оған жауапты атқарушы бірнеше жасушалар. Қалыпты күйде адамның иммундық жүйесі бізді қоршаған ортаның зиянды әсерлерінен, соның ішінде әртүрлі микробтар мен вирустардан қорғап қана қоймай, сонымен қатар ағзаның меншікті тіндерінің бүтіндігінде сақтауда зор рөл атқарады. Иммундық жасушалар бірігіп жұмыс істегенде ғана иммундық қорғаныс қалыптасады. Ал кей жасушалардың қызметі әлсірейтін болса, иммун тапшылығын алып келеді. Иммун тапшылығы дегеніміз адамның иммундық жүйесінің қызметінің қалыпты тұрғыдан ауытқуы салдарынан пайда болатын аурулар немесе әртүрлі дерттер. Иммунитеттің төмендігін білдіретін себептерге ауа райының өзгерісін тез сезінсе, тез шаршағыштық, әлсіздік, әсіресе таңертең ұйқыдан тұрған кезде өзін әлсіз сезініп, үнемі шаршаңқы сезінсе, терісінің қышынуы, сонымен қатар үнемі көңілсіз жүріп, көз жасына ерік берсе, бір жылдың ішінде 3-4 рет тұмаумен ауырған болса, аллергия және созылмалы аурулармен ауырған болса, және ұйқысының бұзылуы, яғни адам қалыпты жағдайда 8 сағат ұйықтау керек қой тәулігіне. Сол 8 сағат толық ұйқысының қанбауы, яғни ұйқысыздық. Осылар болмаса, адамның иммунитет жүйесінің тапшылығына әкеліп соғады. Иммундық жүйе ол қалыпты жұмыс істеу үшін ең алдымен адамға дұрыс тамақтану керек, салауатты өмір салтын сақтау керек. Тамақтануға тоқталып кететін болсақ, ең алдымен адам бір келке бір тамақтарды ғана жеу емес, үнемі әртүрлі витаминдерге, минералдарға, дәрумендерге бай тағамдарды қолдану керек. Және де дене шынықтырумен айналысу керек. Малдың етімен, құнарлы етімен сүтін қолдану керек. Шұбат, айран, балықтар, жемістер мен көкөністерді қолданған дұрыс. Ламифарен иммун тапшылығын жоюда таптырмас өнім болып келеді. Ламифарен А, С, Д, В1, В2, В3, В6, В12, Е2, ПП дәрумендерінің жиынтығымен және өмірлік іс-әрекеттерге қажетті амин қышқылдармен, май қышқылымен, полисахаридтермен құнарландырылған табиғи